Аккен тұрғын үй кешендегі алапат өрттен кейін тұрғындарды баспанасыз қалдырмау үшін жергілікті әкімдіктің резервіне қаражат қарастырылды. Яғни тұруға жарамсыз үйді жауапты компания қалпына келтіргенше 100 шақты отбасы өзге жерден пәтер жалдап тұрады. Ал өрттің нақты неден шыққаны анықталмайынша пәтер иелері үйге тек полицияның бақылауымен ғана кіріп шығады. Өрттің болғаны 3 күн өтсе де, мына ыстың исіне шыдау қиын. Полиция бізге үй иесімен тек 2-ші қабаттағы пәтерге кіруге рұқсат берді. Іштегі жағдайды бірге көрейік. Дәліздегі электр сымдарының жанып кетуінің салдарынан пәтердің кіре берісінен өткен қою түтін балконға дейін айналаны қап-қара күйе қылған. Тұрғындар күн сайын тұмшаланып келіп, қажетті заттарын тасып әлек. Енді оларға алдағы 2 ай уақыт пәтер жалдап тұруға жергілікті бюджеттен қаражат бөлінді. Бастысы тұрғындар арендаға алатын үйдің иесімен келісім шартқа отыруы қажет. Ал ақша әр пәтер иесінің жеке шотына аударылады. Мемлекет қазір арендаға квартира алып беру қиын. Біреуісіне ұнайды квартира, біреуісіне ұнамауы мүмкін. Сондықтан өздеріңізге ұнайтын квартираны алыңыздар. Бірақ 200 мыңнан артық емес бір бөлмелеге. Екі бөлмелеге 300 мыңнан артық емес. Сондықтан да ол бір принцип. Екінші принцип, енді әділетті болу үшін қанша бөлмелі квартирада тұрдыңыз, сонша бөлмелі квартира снимать етуіңіз керек. Тұрғындар бұл талаптарға келісеміз, бүгіннен бастап үй іздейміз дейді. Әрине көмектесіп отыр ғой. Пока үй ремонт бәрі біткенше жалдап тұрамыз. Әйтпесе көрінген жерде жүр, бала шағаны қиналып кеттік қой. Дұрыс, әкімдікке келісіп отырмыз. Жататын жер болмағандықтан бізге 178-ші мектептің төсек орын берді, сосын гостиница берді. Енді барлық жағдайлардың бәрі жасалып жатыр. Әкім күніне 2 рет келді, штат құрылған. Мен айтып отырмын, балаларды ол уақытта оқып кетсе, бір екі айға дейін сырттан оқып тұра ма, бұл жерге әкелуіміз керек мақұл. Кейін қайта келген кезде балаларды мектепке мұғалімдер кіргізбей қоюы мүмкін. Десе оның бәріне әкім біз өзіміз жауап қаламыз деді ғой. Шындығында солай болу керек енді. Екі айға дейін үйімізді тазалап бітіріп берсе, бүгін балаларымыз келіп оқыса, қайтадан үйімізге аман есен кірсек деп тұрмыз. Мектеп балабақшаға қатысты мәселе туындамайды деп уәде беріп отыр жауаптылар. Ал өрттен кейін жансақтау бөліміне түскен баланың беті бері қарады. Ол токсикология бөліміне ауыстырылды. Сондай ақ тағы 2 ересек адам да жансақтау бөлімінен шықты. Одан бөлек ауруханада жатқан 6 жасөспірім ауруханадан үйіне жіберілді. Соның бірі 14 жастағы Саян Сәтжанова. Бірінші күні ауыр халде, екінші детский неде Сарыарқада больницада жатты, реанимацияда. Түнімен ауыр халде деп сөйтті. Одан бір медсестра звондап, балаңыз жақсы, аман есен, уайымдамаңыз деп. Мен сол кезде баламның дауысын өзім естіген болатынмын. Содан емделіп, бүгін міне алып шықтым баламды. Аллаға шүкір, мыңда бір рахмет. Ауруханада жатқан тағы 3 бала ертең үйлеріне жіберілмекші. Түтінге тұншыққан адамдарды алдағы айда сауықтыру орталықтарына да жіберу жағы қарастырылып жатыр екен. Оған дейін үйді салған Айт Хаусинг комплекс компаниясы жаңа кабель шахтасын орнатуы тиіс. Одан кейін ішкі жөндеу жұмыстарын аяқтап, бас аяғы 20 қыркүйекке дейін тұрғындар түгел өз үйлеріне оралулары қажет. Әйгерім Ердәулет, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы.